Өңір жаңалықтары. Аймақта онкологиялық ауруларды анықтау деңгейі 57% құрайды. Бұл республикалық көрсеткіштен 2%-ке жоғары. Облыс әкімі Даниал Ахметов таяуда арнайы кеңес өткізді. Жиында жаман ауруды ерте диагностикалау мәселелері талқыланды. Скринингтер мен ерте диагностика қатерлі ісік ауруын нөлдік және бірінші сатыда анықтауға мүмкіндік береді. Бұл өлім мен қатерлі ісік ауруларының санын айтарлықтай азайтады. Облыс әкімінің айтуынша, мұндай нәтижелерге облыстық онкологиялық орталықтың заманауи жабдықталуының және дәрігерлердің әсіресе жоғары технологиялық медициналық көмектің әртүрлі түрлерінің меңгерген хирургтардың біліктілігін үнемі арттырудың арқасында қол жеткіздік. Қазір орталық дәрігерлері Германия мен Израиль клиникаларында гамма пышақпен жұмыс істеу бойынша оқытылды. Самый современный магнит. Біздің облыстағы құрал жабықтардың барлығы заманауи. Осыларды барынша пайдалануымыз керек. Аймақта жыл сайын 140 мың адам онкоскринингтен өтеді. Ал ел бойынша жыл сайын қанша адам дәл осындай скринингтен өтеді? Осыны анықтап, салыстырып нәтижесін айтыңыздар. Біздегі өсім неден екенін білуіміз керек. Скрининг арқасында ма әлде басқа ма? Яғни онкоскрининг ауруды анықтауда қаншалықты нәтижелі? Біздің әлемдік стандарттарға сай жабдықтарды алғанымыз өте дұрыс болған. Онкоорталықта 3 компьютерлік томограф жұмыс істейді. Жаб жаңа магнитті резонанстық томография аппараты да бар. Елде обырға қарсы жоғары технологиялық медициналық көмектің 9 түрі көрсетіледі, ал өңірде әзірге тек 5 түрі қолданылады. Оның үшеуі хирургия, екеуі сәулелік терапия. Облыстық денсаулық сақтау басқармасы басшысының сөзінше, жыл соңына қарай бұл көмектің түрі 8-ге дейін артпақ. В 2023 году мы планируем внедрить еще три. Ауруды алғашқы сатысында анықтау 2018 жылы 29,8% құраса, бүгінде бұл көрсеткіш 31,7%. Бұл көрсеткіш бойынша біз республикалық көрсеткіштен асып тұрмыз. Яғни біздің онкологиялық ауруларды алғашқы сатыда анықтауымыз әлдеқайда жақсы. Сонымен қатар аймақ басшысы Өскеменде маммология орталығы ашылатынын атап өтті. Алдағы уақытта оған қажетті жабдықтар сатып алынатын болады. Ал жаңа маммографтарды Риттер, Глубокое және Катонқарағай аудандарының медициналық мекемелер алады. Зинастырғазыева, Мирас Құмарғалиев, Алтай ақпарат.